Бала кезімде. Бала кезімде үлкендерді көргенде бірден дауыстап ассалаумағалейкум десем, қуанып, өзімді нағыз ер азамат екенімді сезінетінмін. Бала күнімдегі ұғымым бойынша жақсы адам болуым үшін мен үйдегі ата, әже, әке, анамның тілін алып, және май мен етті көбірек жеп, айран, сорпа, қымызды мол ішуім аса маңызды еді. Ал егер де қант, кәмпиттерді жеген болсам, келешекте адам болуым күмәнді болатынына нақ сенетінмін. Бала күнімнен бері қазақ радиосын көп тыңдайтынмын. Өйткені онда қазақша ертегі айтылып тұратын, және біздің ұлттық классикалық күйлердің ғажап әуендерін тыңдап, жаным рахаттанып, шын ләззаттанатынмын. Ал теледидарда жалғыз бір ғана канал болатын, орысша, Мәскеу. Сол кездегі мега жұлдыз әнші Людмила Зыкина эфирді толтырып, көп ән шырқайтын. Амалсыз соны көре-көре, тыңдап, үйреніп қалғаннан, мен оны өзімсініп, Зекин апай деп атайтынмын. Көкшетау облысының көп көлдерін, теңіздер екендеріне сенетінмін. Және солардың араларында әрқашан толқып тұратын Қопа көлі маған ең үлкені көрінетін. Өйткені Қопаның жағасында тұрғанымда арғы шетін көре алмайтынмын. Көл тартылды ма, немесе бойым өсті ме, бірақ енді теңізде емес екендігі мәлім болды. Өмірде талай мұхит теңіздерді көргенімде, көзіме бәрібір сол өзіміздің Қопамыз елестейді. Мәскеу сол кезде Кеңес одағының астанасы болғанынан, ол қаланы заманның ақпарат құралдары тым көп жариялайтын. Солай мен мектепке дейін балалық пен шын жүрегімнен Көкшетаудың астық сақтайтын элеваторын теледидарда көрсететін Мәскеу деп ойлайтынмын. Себебі элеватор өте биік еді, және ғимараттың жоғарысында алыстан көрінетін үлкен қызыл жұлдызы бар еді. Бала күнімде мектепке алғашқы барғанымда дәу глобусты көріп, дүние жүзі үлкен екенін біліп, сонда өте таң қалғаным ай. Өйткені одан бұрында Көкшетаудың төңірегіндегі сұлу ата жұртым Зеренді, Бурабай және Кенесары ауылдарындағы тауларға шыққан сайын жоғарыдан төменге қарап, солай бүкіл әлемді көру мүмкіндігіне толық сенуші едім. Негрлердің бәрі тек қазақша сөйлейді деп ойлайтынмын. Себебі Кіші Жамантұз ауылындағы енді марқұм болып кеткен құдамыз Дауқи ағай нағыз негр екеніне күмәнім жоқ еді. Ал ол кісі қазақшадан басқа тілдерді білмейтін. Дәкең жаздарда ыстық күннен өте қарайып көк болып кететін. Тек үлкен көздерінің ақтары мен ақ тістері ғана көрінетін. Әкемнің ұқтырғаны бойынша қазақтың батырлары өте аз сөйлейтін, және тез тамағын ішіп алып, дереу шаруасына кететін мыс. Мен бала күнімнен бастап батыр боламын деп өте тез тамақтандым. Сонда совет әскеріне барғанымда ғана асықпай сораптап жегенді бастағанмын. Енді бәрін еске түсіріп, кейде күлетінім бар. Бала күнімде әкемнің әрдайым басы ауырғаны үшін ол қуланып, мені дыбыссыз қылу мақсатта үйреткені бойынша қазақтың батырларының жүрістері ешкімге естілмеген-міс. Олар өте шапшаң және дыбыссыз қозғалып, жауларын жеңген. Солай бала күнімнен бері өте дыбыссыз әрекет жасайтын әдетім әбден қалыптасқан болды. Бірақ осы дағдым маған талай көмегін тигізді және бірнеше рет өмірімді де сақтады. Сәби кезімде анамның айтқаны бойынша батырлар өте көп жуынған екенбіз. Мен сол сөздерге сеніп, бала күнімнен бері тым жуынғыш болып өстім. Үйдегі бүкіл жұмысты батырлар солай істеулері керек деп мені алдап жұмсаған еді. Менің аса ардақты атамды ерекше сыйлап, оған рулас ағайын, ғалым моллалар және аттары танымал тарихшы, шежіреші, абыз ақсақалдар бізге көп келетін. Сол шарапатты қариялар үйімізде асықпай апталап жатқандарында өте қызық әңгімелерін көп тыңдайтынмын. Туғанымнан бері қазақтың тарихында әйгілі тұлға, батыр, шешен болған менің тікелей бабам Қанай би туралы дастан әңгімелерді сүйсініп тыңдап өстім. Балалар тәрбиеде
ғибратты сөздерді көп тыңдағандары өте маңызды екенін ата-бабаларымыз ежелден білген. Сәбилер ақсақалдардың ұлағатты сөздерін тыңдап өскен. Ұрпақтың жүрегіне нені салар, келешекте соны көрер. Әркім өз баласына ие болғай. Осы заманның тек гаджеттерге қадалған нәсілге үмітіміз болыңғыр. Шіркін, бала кезім, асыл кезеңім. Осы әңгімемді 2018 жылы жазған едім. Әлі айтарым мол. Каналыма жазылыңыздар.